Бізді мұрынғы жер өзде тіге жануарларды қорғанға жетішіс болу атқанда адамдардың саны мизан бұзылар ішіне көрек болған аңшылықты қаз өз жолдарымен шығып. Азыр құлғақта ошар екенің кесепетінен ұшыл ұйым түзіліп, бұл ұйымдың түзілгеніне 2 жылдан ашты. Жайзет бізге біздің ұйымға ұшы документтерді алып біздің ұйымдың түзілішіне жардан берді. Формаларды берді, оборудованияларды берді, рация, дүрбі, компьютер, палатка, спальниктерді бағы рейд ұшында шықып талаға жатқанға ұшында палаткаларды жәрдамдарды қолды көрсетті. Азырқы біздің балдардың жазауатқан жұмышы биотехникалық мероприятиялардың біріне керіп, бұлақтарды тазылап ұшында іштераларды жүргізөз. Бұл негізге бұлақтың көзі жауылып аратқан Ошарекенің суын шығып атқан жерін тазалап, жануарларын су ішкеніне кішіне шарт сөз берелі деп ұшында іштераларды арғаш жерде жазап көлеті аз. Бұның аты фотолагушка деп метілет. Бұл фотолагушкаларды жануарлардың санын біліш үшін, бізде қандай жануарлар бар, бұл жолдан қайсы жануарлар өте өт деп қойот ауызда азыр. Азыр бияққа қойған үстін себебі, Мой это ельк джолдор варкен, да, азер? Да и спаркен. Давай, жануар ларга, тус беру. У них зе тус то булак нчану на ананде. Газып труп, топрак мен арлаш труп труп. Беш керек. Кышында каргалын түшүп калгандыгына жануар ларга тиги кошумча той дайындап атабыз. Эликтер чөп таба албай калган убакта ошондой акы бияка келип ушул чөптөрдүн үстүн ачып эме эликтерге оттогондон кичине шарт түз түзіп атабыз. Азыр қуақта шара көргеннен кейін ұшы жоқ болып баратқан қорқынышта тұрған чөшқо жануарлары бұғы оласы азыр көзге көрініп жақсы саны көбейіп барады башы. Бүгінгі күнде ұшы мергеншілікке шыққандардың саны азайды, бірақ барыр ел болғаннан кейін баяғы бірінсерін жасырын бола өреткен қолға түсіп күндері болып жатады. Акты түзіліп, өзлеріне салынған айыпты төлеп жатады. Ұйым түзілгеннен кейін елде біз жергілікті елдерменен жолығып, малшыларменен жолығып, арғандай маектесулерді өткеріп, түсіндіру істерін жүргізіп жатамыз. Ошондан кейін 2 жыл арасында жергілікті елдің бұл жаратылышқа болған көзқарасы оңолып, кішіне баяғы аң сезімі өзгеріп барады да. Азыр көбінше айтып жатады. Ушу рекини тура кылдыңар, ушу рекини ушу тура жолго баратасыңар барыңар.